Орал қаласының Ақсанов көшесінде су құбыры жарылып, бірнеше үй ауызсусыз қалды. Құбырдан аққан су көше бойына жайылып, жол қозғалысына кедергі келтірді. Толығырақ алдағы сюжетте. Қазір сағат түскі 11-дің уақыты, шамаймен бір сағаттай бұрын Ихсанов көшесінің бойындағы жерасты құбырлары жарылып, көше телеге теңізге айналды. Сала өкілдерінің айтуы бойынша, батыс арнасының авариялық құтқару қызметі бұл жерде жұмысты жүргізуде, ал қалыпқа келтіру уақыт. Жұмысы қанша уақытқа созылатын туралы әлі белгісіз. Батыс арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Әнуар Аркенов мәлім еткендей, диаметрі 400 мм құбыр жарылып, салдарынан көше бойына су жайылып, жолды басып қалған. Апат туралы ақпаратты тұрғындар хабарлапты. Не знаем, мы выехали вот здесь вот час назад. Таңмен үйден шықсам, көше бойынан су ағып жатыр. Сосын 112-ге хабарласып, жағдайды баяндадым. Құтқару қызметі енді келді. Үйде су бар ма, жоқ па білмеймін. Құбыр суы жолдан бөлек тротуарларды да басып, қарапайым халық үйлеріне жете алмайды ал болуда. Коммуналдық мекеме суды сорғызып жатқанымен, ағынды су бірнеше айылдамаға дейін жайылып кеткен. Оқиға орнынан 800 текше метр су жиналған. Апатты жою үшін авариялық құтқару қызметі оқиға орнында жұмыс жүргізуде. Салдарынан 15 көп пәтерлі үй мен осы аудандағы жеке сектордағы тұрғын жайлар тіршілік нәрінен ажыратылды. Тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету үшін су тасу қызметі жүзеге асырылады. Оқиғаның жай-жапсары анықталу үстінде. Кешке дейін құбырды қалыпқа келтіру жұмыстарын аяқтауға тырысамыз. Аталмыш көше бойындағы жерасты құбыры 1978 жылы салынып, содан бері жаңғыртылмаған. Жалпы шаһардағы жерасты құбырларының 60% жаңалауды талап етеді. Сондықтан осындай апаттар орын алуда. Ал биылғы қысқы маусымға дайындық жұмыстарының орындалу барысында 5 шақырым құбырдың ауыстырылғаны туралы хабарлаған едік. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК, қыркүйек телеарнасы.